Спорт жаңалығы. Шымкент қаласында өрт сөндіруші қызметкерлер арасында волейболдан турнир өтті. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған шарада қызметтік міндеттерін атқару кезінде қаза тапқан құтқарушыларды еске алды. Жауынгерлері тек халықты қорғаумен ғана емес, табиғи және техногендік апаттар мен өзге де төтенше жағдайлар кезінде азаматтарды құтқарады. Бақыт Алпысбаев, Жұлдызбек Есенәлиев және Жомарт Сәрсенбеков секілді батырлар басқаларды құтқару үшін өзінің өмірін құрбан етті. Олар әрдайым жақындарының және жауынгерлік әріптестерінің естерінде мәңгі қалады. 2021 жылы жоспар кестесіне сәйкес жалпы мынау қысқы спартакиада бойынша волейбол және самбо күресі бойынша, түрлері бойынша, біз мына қызметкерлердің арасында бүгін осындай жарыс өткізіп жатыр. Бұл жарыс негізгі мақсаты бағытталған мына біздің қызмет бабында қайтыс болған ағаларымыз, өрт сөндірушілер және құтқарушылар. Бұл жарыс шамалы 2 күн ішінде өтеді. Біз жеңімпаздарды анықтап, тиісті марапаттар беріледі. Спортты жанына үнемі серік етіп, салауатты өмір салтын қалыптастыруды мақсат еткен департаменттің құрылымдық бөлімшелерден 11 команда жасақталды. Волейбол турнирі 2 күнге жалғасады. Сайыстың нәтижесі 17 наурызда қорытындыланып, жеңімпаз болған командалар марапатталады. Наскен Скандар, Талғат Елеубеков, Нышанбай Құлсейітов, жаңалықтар.